Хабарымыз жалғастырамыз. Солтүстік Қазақстанда көмір тапшы, әсіресе Шұбаркөлдің қатты отыны таптырмай тұр. Таңсәріден темір жол тұйығына келіп, кезекке тұрған жүк көліктердің саны 100-ден асады. Қыс ортасында көмір неге қат? Өңірдегі тілшіміз Эльмира Кәленова мән-жайды анықтады. Верский тұрғындары қыс маусымында орта есеппен 400 000 тонна көмір тұтынады. Бүгін жұмысшы кентіне қатты отын тиелген 7 вагон келді. Таңғы 6-дан кезекке тұрған жүк көліктерін жүргізушілері таварды таласып тармасып алып жатыр. Өйткені келесі вагондардың неше күннен кейін келері белгісіз. Қызыл жарлықтардың 10 күн бойы Шұбаркөлден күткен көмірі осы 490 тонна. Әр көлікке 5 тоннадан ғана тиеуге рұқсат. Бірнеше күн кезекте тұрғандар үйге бос қайтамыз ба деп алаңдаулы. Кеше мен түстен кейін келдім, тоже очередьте тұрдым. Үйге кеттім де бүгін таңертең 7-те келдім. Жоқ міне. Неше күннен бері жоқ? 10 күндей болды уже. Очередь үлкен. Бүгін жете ме, жетпейм ме? Көмір іздеп алыс аудандардан келгендер де бар. Қыс ортасында қатты отын таппай сабылған жұрт мәселенің жылдар бойы шешілмей келе жатқанына қынжылады. Бәріне жетпейді. Неше көліктен кіргізіп жатсыз? Енді 10-15 машинадан кіргізіп жатырмыз. 10 күн бойы неге көмір болмады? Енді вагондар болмады. Бірақ екісінде келген жол бойы жота көп жүріп келді. Екісінде шыққан. Өңірде көмір бағасы сапасына қарай 9000 мен 15000 теңге аралығында. Қаражыра екібастұз майкөбе көмірінің қоры жеткілікті, бірақ оның сапасы көптің көңілінен шықпайды. Шұбаркөлский уголь. Шұбаркөл көміріне сұраныс күшті, себебі сапасы жақсы, кезектің көптігі де содан. Шұбаркөлдің көмірі әзірге қымбаттамайды. Қазір 4 қоймада 1800 тонна көмір бар. Есіл және Қызылжар аудандарында темір жол жоқ, сондықтан тұрғындар көмірді облыс орталығынан әкетеді. Жылыту маусым аяқталғанша өңірге көмір тоқтаусыз тасымалданады, сондықтан тапшылық болмауы тиіс деп сендірді әкімдіктегілер. Алдағы уақытта Шұбаркөлден тағы 120 вагон қатты отын жеткізілмек. Эльмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы.